Құрметті достар, кешегі жасалған екі бисквитті келетін қонақтарыма арнап бүгінгі торт жасағым келді. Міне қараңыздар, қандай керемет торт шықты. Гүлінде салдық, шоколадтарында салдық. Енді сізбен біз болып осы тортты жасап көркемдеп, бисквитті дайындау үшін белгілі бір заңдылықты орындау керек. Мысалға, бір жұмыртқа алсаңыз 60 грамдық, оған бір қасық, үлкен қасықпен қант аласыз, бір үлкен қасықпен ұн аласыз. Содан кейін бір шай қасықтың жартысындай крахмал қосасыз, түсіп кетпеу үшін. Енді осы заңдылыққа байланысты біз қазір бисквит жасап көреміз. 5 жұмыртқа алсаңыз 5 есе көбейтесіз осы нәрселерді. 6 жұмыртқа алсаңыз 6 есе көбейтесіз, оны өзіңіз білесіз. Біз 5 жұмыртқамен жасап. Бисквитті жасамас бұрын, мынау біз 22 сантиметр диаметрлі өзіміздің торт пісіретін, бисквит пісіретін ыдысымызды алып алдық. Оны астын майладық та, қабырғаларын майламадық. Сосын қант алдық, жаңағы рецепт бойынша. Сосын ұн алдық. Бір қасық ұнның орнына бір қасық крахмал қосып жібереміз. Оның кішкентай көпсіткіш қосайық дедік. Бір шай қасық көпсіткіш қосып жібереміз ұнға. Енді мына жұмыртқаны бөлмей, ағы мен сарысын бөлмей, жақсылап ұрып алайық. Ол екі ортада қантын қосып жібереміз. Енді бір 15 минуттай миксерлейміз. Міне миксерлеп жатқанымызға 5-6 минут уақыт өтті. Енді осы екі ортада пешіңізді қосып келіңіз. 5 минут емес, 20 минуттай миксерледік. Енді мына ұн, кішкентай крахмал, кішкентай қосқанымызда жартылап қоса бастаймыз. Бұны миксерлемедік. Бұны астынан жай араластырамыз. Қолмен жақсылап. Оның комок болмау керек, жақсылап араласу керек. Бір 5 минуттай араластырыңыздағы. Сосын мына ыдыстың үстіне тағы бір ыдыс қойдым, себебі мына арнасынан тасып кете ме дедім да, биіктеуін қойдым ортасына. Қазір соған саламыз. Міне салып қойдық ыдысқа. Енді жақсылап еті жақсы болып пісіп үшін жақсылап араластырып жіберіңіздағы. Енді қазір пешке апарамыз. Міне дастарханға келді. Енді қазір суы керек. Бір айта кетерлігі 45 минут пісті. Енді суысын содан кейін ыдысынан алып, міне мынаның жан-жағының бәрін кестік. Енді мына решеткаға әдемілеп кептіріп алуымыз керек бұны. Мына асты. Міне біздің бисквит. Қандай әдемі бисквит болды. Мына жағы 8, биіктігі 8 сантиметр, аумағы, диаметрі 20 болды. Енді міне бисквитіміздің біреуін кесіп қойдық. Қараңыз қандай әдемі, іші де әдемі, өте көркем, жеуге дайын. Міне 15 минуттай ұрдық, қоюланғанша көріңіз. Енді мына какао, ұн бәрін електен қайтадан біртіндеп өткіздік. Енді осыны жартылап қосып, жайлап, қолмен араластыра бастаймыз. Какао қосылған қамырын дайындап қойдық. Енді осыны тез мына ыдысымызға қайтадан саламыз да, тез апарып пешімізге салуымыз керек. Міне пісіретін ыдысымызға салып қойдық. Енді жүгіріп барып пешімізге қызып тұрған салып. Міне шоколадты бисквитіміз де дайын болды. Ол да 45 минут пісті. Енді қазір біраз суысын, содан кейін бәрін босатып аламыз. Мына біраз суды. Енді бұны сыртындағысында алу керек. Ішіндегісінде алу керек. Енді бұны суды қою керек енді бұны. Жақсылап. Міне қандай әдемі бисквит болыпты. Енді біраз суығанын күтеміз 4-5 сағат. Көп күтпедік. Міне бұл шоколадты бисквитті де жақсылап көріңіз, жақсылап кесіп алдық. Міне қараңыз қандай әдемі. Ішін қараңыз, іші сондай әдемі.
Наның да керемет піскен екеуі де. Міне бисквит деген торттың негізі болып есептеледі. Сол тортқа кез келген тортты жасау үшін осы бисквит жасау керек. Міне кешегі торттың нандары жатыр. Енді осыны қазір әдемілеп пропитка дейді ғой. Соны жасап аламыз. Оған мен кішкентай өріктің вареньесін тосабын алдым да, қантпен су қосып кішкентай қайнатып алдым. Қазір осыны жақсылап пропитка жасап. Міне барлық ковштарды өстіп сұйықтықпен жағып шығамыз. Ендігі кезекте арасына салатын кремін жасауымыз керек. Ол үшін бізге мынау 150 грамдай қант ұнтағы керек. Сосын мына творог алдым 400 грамдай. Сосын мынау сливки дейді ғой, мына 35 жирность дейді, 35 майлылығы бар. Енді үшеуін араластырып миксерлеп аламыз, әдемілеп. Творогты ол үшін майдалап алу керек, әдемілеп, септігін өткізіп, содан кейін барып қосып. Міне сүзбені, қойытылған сүтті, жаңа сливки дейді ғой. Сосын қант ұнтағын жақсылап бір 5 минуттай миксерлеп алдық. Енді міне тортымыздың арасына жағып жатырмыз крем. Міне екі тортты да жинап қойдық. Мына шоколадты печеньелермен кремнің бәрін жап қойдық. Қазір үстін әдемілеп көркемдейміз. Нанды да қазір көркемдеу керек. Ол үшін көркемдеу үшін біз қара печеньені ұндақтап қойдық. Қазір бізге керек болады. Шоколад керек болады. Шоколадты сармаймен барып кішкентай микроволновка қойып шоколадты ертіп келеміз. Құдай қаласа әдемілеп. Екінші тортқа да қара печеньенің ұнтағын жағып әдемілеп қойдық кремнің үстіне. Енді екеуінің бетін ғана әрлейміз. Ол үшін шоколадты қазір сармаймен кішкентай сүт қосып әдемілеп газға қойып ысытып. Міне шоколадты тортты көркемдеп қойдық. Ол үшін бізге ақ немен гүл салдық. Одноразовый пакеттермен, мынандай оюлармен әдемі. Онан мына кішкентай хлопья дейді, кукурузный, оны шоколадқа салып әрледім. Енді мына келесіне жұлдызша шалып жатырмын шоколадпен. Жан-жағына шоколадты ағызып қойдық, көрдіңіз бе? Енді қазір ортасын көркемдейміз. Қараңыз, мына керемет торт шықты. Қараңыз, біреуін шоколадты торт үстіне шоколадты құйып, мына шоколадты ұрысы кеуіп қалған. Мына кукурузны мындай палочка дейді ғой, сондай хлопьямен әдемілеп шоколадқа малып майдан гүл салдым. Сосын таңғы асқа арналған шариктермен көркемдедім. Мынау келесісін, мынандай шоколадты, мынандай 5 жұлдыздар салдым, гүлін қойдым. Гүлдің үстеріне жан-жағына шоколадты шариктермен көркемдедім. Шоколадты ағыздым, шет-шетінен қараңыз. Сондай керемет торт шықты. Енді көріңіздер, керемет дәмді торт шықты. Енді тортты жасап жүрген шығарсыздар. Түрлі-түрлі торттардың түрлері бар. Бірақ менің әдісіммен де жасап көріңіздер. Осындай әдемі қылып жасап көріңіздер. Ұнаса лайк басыңыздар. Комментарий жазыңыздар. Астарыңыз